Саламатсыздар ма? Бүгінгі 10-шы дәрісіміздің тақырыбы Arduino негізгі функциялары. Жоспар бойынша бүгінгі қарастырылатын сұрақтарымыз: бірінші, цифрлық және аналогтық енгізу-шығару функциялары, екінші, уақыт функциялары және үшінші, математикалық есептеулер. Жалпы енгізу-шығару функциялары екіге бөлінеді: цифрлық және аналогтық деп. Бұл біздегі енгізу-шығару порттарының орналасуына байланысты, яғни бізде Arduino-да цифрлық енгізу-шығару порттары бар және аналогтық енгізу-шығару порттары бар. Сәйкесінше қолданылатын функцияларда осылай бөлінеді. Цифрлық енгізу-шығару функциялары бізде pin mode, Digital Write, Digital Read. Аналогтық енгізу-шығару функцияларына Analog Write, Analog Read және Analog Reference функциялары жатады. Енді осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтетін болсақ. Бірінші функция ол бізде pin mode. Pin mode функциясы енгізу немесе шығару режимдерін орнатады. Жазылу синтаксисі, яғни функцияның атынан кейін жақшаның ішінде екі параметр көрсетіледі. Бұл жердегі pin деп отырғанымыз жаңағы порт номері, яғни оның мод деп отырғанымыз бұл жердегі порттың режимі, яғни ол шығару порты болуы мүмкін немесе енгізу порты болуы мүмкін. Осыған байланысты мод мәні, мысалға input немесе output мәндерін қабылдауы мүмкін. Келесі функция ол бізде digital write, яғни цифрлық шығару портына high немесе low мәндерін қайтарады. Жазылу синтаксисі digital write, жақшаның ішінде pin және while. Яғни бұл жерде де мән және while мәнінің орнында high немесе low мәндерінің біреуі болуы мүмкін. Келесі функция digital read, көрсетілген цифрлық шығару портынан керісінше high немесе low сигналдарын оқиды. Бұл жерде жазылу синтаксисінде тек қана бір мән көрсетіледі, яғни порттың мәні. Мысал ретінде осы функциялардың қолданылуын келесі мысал түрінде көрсетейік. Қарапайым мысал светодиодтың жанып сөнуі. Бірінші LED pin айнымалысын анықтаймыз. 13-ке тең деп отырған себебіміз бұл жерде светодиод 10-шы цифрлық шығару портына жалғанған. Одан кейін setup функциясында pin mode шығару режимін орнатамыз. Яғни бұл жерде жаңағы шығару режимінің мәні input болу мүмкін немесе output болу мүмкін дедік. Біздің жағдайымызда output шығару режимі. Келесі loop, void loop функциясының денесінде біздер светодиодты қосу, одан кейін светодиодты сөндіру және араларында миллисекунд, 1000 миллисекунд немесе 1 секундтық программаны тоқтату функцияларын қолданамыз. Осылайша бізде осы әрекеттер қайталанып орындалған кезде бізде светодиодтың жанып сөну әсері көрінеді. Келесі функция бұл аналогтық порттарға байланысты. Analog write шығу портындағы берілген аналогтық кернеуді сигнал түрінде қабылдайды. Бұл жерде де екі мән, жазылу синтаксисінде екі мән қабылдап тұр: pin және while. Бұл жердегі pin деп отырғанымыз кернеу пайда болатын порт мәні, және екінші while деген коэффициенттің ішінде бұл жерде кернеудің толтырылу коэффициенті көрсетілуі мүмкін. Бұл жердегі мән 0 мен 255-тің аралығында болады. Келесі функциямыз ол бізде analog read. Analog read функциясы көрсетілген аналогтық шығу портынан кернеудің мәнін оқиды.
Бұл жерде жазылу синтаксисінде жақшаның ішінде бір ғана мән көрсетіледі, яғни пин мәні. Бұл жерде пин деп отырғанымыз шығару портының номері, яғни кернеу шығарылатын порттың номері. Одан кейінгі функциямыз аналог референс, аналогтық сигналдарды оқу кезінде қолданылатын кернеу көзін анықтайды. Басқаша айтқанда, ену диапазонының максималды мәнін орнатады. Келесі функция түрлері, ол бізде уақытпен жұмыс жасауға арналған функциялар. Уақытпен жұмыс жасауға арналған функциялардың төрт түрі бар. Оның алғашқы екеуі, біріншісі, мысалға, delay және delay microseconds. Бұл екі функция программаның орындалуын көрсетілген уақыт аралығында тоқтатады, немесе уақытша үзеді деп айтамыз. Енді бұл екі функцияның бір-бірінен айырмашылығы, delay функциясы миллисекунд аралығында үзеді, ал екінші функция бұл бізде өзінің аты айтып тұрғандай микросекунд аралығында үзеді. Мәні, яғни микросекунд арқылы беріледі, бірінші функцияда миллисекунд арқылы беріледі. Бұл жерде 1 миллисекундта 1000 микросекунд бар. Келесі екі функция, уақыт функциясы миллис және микрос. Бұлар Arduino программасы іске қосылған сәттен бастап қанша уақыт өткендігін көрсетеді. Бұл жерде де біреу миллисекундпен, біреу микросекундпен көрсетеді. Және ол уақыт, мысалға, бірінші миллис функциясы бойынша 50 күнге жоқ уақыт өткеннен кейін барып, ол барлығы қайтадан басынан бастап есептеледі. Келесі бізде математикалық функциялар. Математикалық функциялар, сіздер программалау тілдерін өткен кезде, кез келген программалау тілдері өткен кезде, біздер арнайы математикалық, тригонометриялық функцияларды үйренеміз. Сондықтан бұл алғашқы функциялар сіздерге таныс деп есептеймін. Мин функциясы берілген екі санның кішісін табу функциясы болып табылады. Яғни бұл жерде жақшаның ішінде екі ғана параметр берілуі мүмкін, сол берілген екі санның кішісін табады. Макс функциясы да дәл сол сияқты, жақшаның ішінде параметр ретінде екі сан беріледі, екі айнымалы. Осы берілген екі санның үлкенін автоматты түрде табады программа. Келесі функция ABS функциясы. Бұл да сіздерге таныс функция. Берілген санның абсолют шамасын есептейді. Одан кейінгі функция бізде constrain деп аталады. Constrain функциясы айнымалының мәніне шектеулер орнатады. Шектеулер орнатады, яғни параметр ретінде бұл жерде 3 мән беріледі. 3 мән беріледі. Мысалға, x жақшаның ішінде үтір a, үтір b деп беретін болсақ, бұл жерде бірінші тұрған ол біздің айнымалымыз, және a, b деп отырғанымыз осы айнымалының орналасатын шегі, яғни бастапқы мәні мен соңғы мәнін шектеу ретінде көрсетуге болады. Енді осы функцияның қолданылуын мысал ретінде көрсететін болсақ, мына өздеріңіз көріп отырғандай, датчиктің сандық көрсеткіштерінің мәніне 10 мен 150 сандар арасындағы шектеу қою керек болса, біздер осындай түрде жазамыз. Яғни sensual, ол айнымалы бізде беріліп тұрған датчик мәні, және 10-150 деп тұрғанымыз осы сандар аралығында айнымалы орналаса алады, мәндерді қабылдай алады дегенді білдіреді. Келесі математикалық функциялар map функциясы. Бұл бізде айнымалының мәнін бір диапазоннан екіншісіне түрлендіреді. Яғни бұл жерде параметр ретінде 5 түрлі мән беріледі, яғни жақшаның ішінде 5 параметр беріледі. Бірінші айнымалының өзі орналасады, одан кейін айнымалының
қазіргі орналасып тұрған диапазоны, берілген диапазоны, бастапқы соңғы мәні және одан кейін ауыстырылатын диапазонның бастапқы және соңғы мәндері беріледі. Одан кейін көріп тұрған функцияларымыз пау, бұл санның дәрежесін қайтарады, бұл түсінікті деп ойлаймын, екі мән беріледі, яғни пау x үтір y десек, біздер x-тің y дәрежесін қайтарады. Одан кейінгі функция sqrt санның квадрат дүбірін қайтарады. Бұл жерде бір ғана параметр болады, ол біздің айнымалы немесе сан функция нәтижесі сол санның квадрат түбірін қайтарады. Одан кейін бізде тригонометриялық функцияларда қолданылуы мүмкін. Тригонометриялық функциялардың ішінде синус, косинус және тангенс функциялары қолданылады. Енді жаңағы айтып кеткен map функциясына мысал қарастыратын болсақ, аналогтық мәнді 8 биттік санға түрлендіру мысалы. Яғни 8 биттік сан деп отырғанымыз, ол 0 мен 255-тің аралығы. Loop негізгі функциясының құрамында айнымалы анықтаймыз. Ол бізде аналогтық енгізу портынан оқылған мән. Оның мәні бастапқыда 0 мен 1023-тің аралығында болады. Біз сол диапазонды 0 мен 255 аралығына өзгертеміз бірінші санның диапазонын, содан кейін барып шығару портына бағыттаймыз. Келесі функция кездейсоқ сандар генераторы, бұл басқа да программалау тілдерінде бар, сол сияқты Arduino-да да қолданылады. Кездейсоқ сандарды анықтау random функциясы екі түрде жазылу синтаксисі екі түрде болуы мүмкін. Біріншісі, бір ғана мән берілген жағдайда диапазонды 0-ден бастап көрсетілген максималды мәнге дейінгі аралықты анықтайды. Ал егерде екі параметр беретін болсақ, бұл жағдайда төменгі шек пен жоғарғы шек көрсетіледі. Мысал қарастырсақ, мына жерде осы random функциясының екі түрлі параметрмен қолданылуы. Бірінші жағдайда бізде 0 мен 300 аралығындағы сандардың ішінен кездейсоқ сандар генераторы арқылы бір санды таңдап алады. Екінші жағдайда random 10-20 деп тұрған жағдайда төменгі шегі 10, жоғарғы шегі 20, яғни осы екі аралықтағы кездейсоқ санды таңдап алады. Жалпы Arduino-да осындай функция түрлері қолданылады. Бұл негізгі функциялар болып есептелерді. Бұлардан басқа да функция түрлері бар қосымша. Оларды өздеріңіз әдебиеттерден қарап алсаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.